Алматыда қазақ вальсының королі Шәмші Қалдаяқовқа ескерткіш ашылды. Ерекше мүсін қаладағы Республика сарайы маңайындағы саябаққа қойылды. Салтанатты шараға қала әкімі Бақытжан Сағынтаев пен қоғам қайраткерлері қатысты. Туынды авторлары кімдер? Ескерткішті жасауға қанша уақыт кетті? Толығырақ тілші Жадыра Омаржан жалғастырады. Бүгін ауарайының күрт суытқанына қарамастан, Республика сарайы маңында халық көп. Өйткені Алматыда ән өнерінде жарық жұлдыздай сәуле шашып, өшпесіз қалдырған Шәмші Қалдаяқовқа арналған ескерткіш ашылды. Салтанатты шараға қазақ эстрадасының негізін қалаған композитордың жары, көзін көрген әріптестері мен ізін басқан шәкірттері мен тыңдармандары келді. Алғаш болып сөз алған қала әкімі Бақытжан Сағынтаев ұлт мақтанышының туындылары ән сүйер қауым арасында ыстық ықыласқа ие екенін айтты. Қай жерде жүрсек те Шәмшаға біздің жүрегімізде жүреді. Шәмшаға әндерімінің әрбір шаңырақты тербетіп қана қойған жоқ. Шәмшаға өзінің әндерімінің бүткіл қазақ елін тербетті. Еліміздің тәуелсіздік алғаннан кейін халық әртісі атағын алды. Абырақ өзінің халқы, сүйікті халқы, өзінің атағын одан әлде қайда бұрын беріп қойған. Ескерткіш қойылады дегенді естіп, Шәмші Қалдаяқовтың жары Жәмілә апай арнайы келген. Мүсінді Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев пен ресми түрде бірге ашты. Шәмші Қалдаяқов 300-ге жуық музыкалық туынды жазған. Әсіресе күллі қазақ халқының мақтанышы атанған сазгердің «Менің Қазақстаным» туындысы еліміздің әнұраны болып 2005 жылы бекітілді. Жиналғандар композитордың ғажайып сазды әуендері ешқашан халық жадынан өшпейді дейді. Шәмші Қалдаяқов халықтың сүйген композиторы, бақытты адам Шәмші болған. Өте бақты, олайта шеді, Жәмиле, мен өте бақтадым, мені қалқ жақсы көрет, сондай мені барған жерімде құрметтет, сондықтан мен өте бақтадым, шынында да Шәмші бақтадым, осында ескертіш қойған. Өмірден өтсекте біздің соңымыздан қалатын ол біздің шығармамыз, біздің халыққа пайдасы бар, рухани. Ең бірінші пайдасы бар дүниелеріміз ол мәңгілік қалады. Ал Шәмшіғамыздың әндерін ұрпақтан ұрпаққа жеткізу ол біздің ең бірінші парызымыз. Ал ескерткішке келер болсақ, оны 5 мүсінші бірігіп дайындапты. Ескезді әзірлеуге 2 апта кетсе, ал толық бітіруге 2 ай уақыт кеткен. Сөздерінше ауарайының тосын мінезіне мінсіз төтеп беретін қоладан жасалып, астына гранит төселген. Мүсіннің биіктігі 1,5 метр, ұзындығы 3 метрге жуықтайды. Ескерткіште сазгердің терең ойға шомылып, шығармашылық толғаныста отырғаны бейнеленген. Қазақстандық мүсіншілердің тең жартысы қатысқаны байқауда түрлі эскиздер ұсынылған. Оның ішінде Шәмші Қалдаяқовтың пианинода ойнағаны, домбыра тартқан сәті де бейнеленіпті. Тек соңғы эскиз ретінде оның осындай орындықта отырған сәті таңдалыпты. Мұндағы басты ниет қазақ вальсы королінің қашанда халыққа жақын екенін меңзесе керек. Халық келіп жанына отырып бірге суретке түсу үшін, сол үшін халыққа жақын болу үшін жанына келіп, сол кісінің жанында отырғандай сондай бейнеде жасағанбыз. Онда үлкен қылып жасамады, бірақ осы паркке жасап атқаннан кейін осындай кішігірім осындай жұмыс жасадық. Туынды авторлары мүсін көптің көңілінен шығады деп сенеді. Ал ән өнерінің аспанда халықтаған ағаның есімі ел жадынан ешқашан өшпек емес. Жадыра Омаржан, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы.